Алматы облысында былтырмен салыстырғанда бұйыл интернет алаяқтық 23% өскен. Әкелген шығын құны 3 миллион тенге, оның 9 миллионға жуық сомасы қайтарылған. Бұл туралы өңірдің басты коммуникация алаңында келген облыстық полиция департаменті криминалдық полиция басқармасының өкілдері мәлімдет. Жыл басынан бері 427 өтінім қабылданып, қылмыстық іс қозғалған. Айта кетейік, интернет алаяқтың алдын алу мақсатында өңірде жыл басынан бері 4 рет антифрауд республикалық жедел профилактикалық іс-шарасы ұйымдастырылды. Көбінесе қазіргі таңда біздің тұрғындар, Алматы облысының тұрғындары, қазір түсіп отырғандары банк қызметкерлері болып танысып, өздерін алдап, жаңағы ақшаларын пайдаланып жатыр. Және де жұмысқа орналастыру, сондай алаяқтықпен жайы тағда қарастырсақ, оны бізде үшіншісі ең маңыздысы ол қазіргі онлайн покупка. Онлайн покупкамен сондай факты дәрі көбейіп отыр қазіргі таңда.